Ассалаумағалейкум. Бүгін біз талғам сіздей канал қандай смартфон пайдаланады деген сұраққа жауап бере кетейік. Бізде LG K8 деген смартфонды пайдаланамыз. Және мен қандай талаптармен телефон ұстаймын деген сауалдарға жауап бере кетейін. Менің талаптарым: бірінші, мен қандай смартфон ұстайын? Бұнда системасына міндетті түрде қазақ тілі болу керек. Әрі мен смартфонды бүкілдей қазақ тілінде пайдаланамын. Өйткені мен ұлтым қазақ, мемлекетім Қазақстан. Мен қазақ тілінің аяққа тапталуын, оның мазақ етуін қаламаймын. Бұл сөзді айтудағы себебім, бізде Қазақстанда екінің бірі iPhone ұстайды, бірақ iPhone-да қазақ тілі жоқ. Соған қарамастан бүкіл қаржысын сондай қазақ тілі жоқ компанияға сап береді. iPhone 7-дер, iPhone 6-дар өзі бір 100 мың теңгеден жоғары қаржылар талап етеді. Ал біздің смартфон ол жұмыс жасауға ыңғайлы смартфон. Да, өздеріңіз қарап отырсаңыздар, WhatsApp группасынан 600 қанша SMS келген. Бұның келудегі себеп, мен көптеген әлеуметтік желілерде отырамын және WhatsApp группаларында отырамын. Жүздеген, мыңдаған группалар бар болуы мүмкін менде. Өте көп группалар. Ал сонымен қоса Telegram әлеуметтік желісінде де отырамын. Бұнда да группалар өте көп. Не өздеріңіз көріп отқандай, бұнда да SMS-тер көп келеді. Группалар бар, каналдар бар. Бұл Telegram группаларында адам өте көп отырады. Мына группаны қарайық, міне. 92К дейді. Бұл дегеніміз 2900 адам отыр бұл группада. Ал мына бір группаны қарайық. 7700 адам отыр. Telegram жұмыс жасауға ыңғайлы. Бұның енді бұдағы файлдардың барлығы өздерінің онлайн серверлерінде жұмыс жасайтындықтан телефоннан көп поста алмайды. Және мен WeChat әлеуметтік желісінде де отырамын. Бұнда да группалар өте көп. Бұда бір группада 500 адамнан отырады. Менде аз дегенде 40-30 группа бар болуы мүмкін. Бұл WeChat әлеуметтік желісін Қытай тілінде пайдаланамын, өйткені бұнда қазақ тілі жоқ. Орыс тілін түсінбеймін, түсінгім де келмейді. Өйткені мен ағылшын тілін түсінемін. Маған ағылшын тілінде болса да болады. Бұл соңғы уақытта орнатқан болатын. Бұның тілін байқамаппын, Қытай тілінде тұрған. Ағылшын тіліне өзгертіп қоямыз. Ағылшынша болды. Жалпы мен бұндай уақыттарыңызды жеп неге әлеуметтік желілерге кіріп отырмын? Себеп, сіздерде қандай бір бизнес болады екен, әлеуметтік желілермен жақсы жұмыс жасауларыңыз керек. Сонда ғана сіздердің бизнес дамиды. Ал смартфон талдаған кезде біз қазақ болғаным үшін, мемлекет тілді құрметтеу үшін міндетті түрде телефон мәзірінде қазақ тілі болу керек. Әрі сол тілді пайдалануымыз керек. Мен телефон пайдаланған кезде бірінші мен Қытайда өндірілген телефондарды істетпеймін. Өйткені ол өмірімізге қауіп алып келуі мүмкін. Олай дейтінім, осы 1-2 айдың алдында маған бір кісі хабарласты. Оралман кісі, Алматы облысы Текелі қаласынан хабарласты. Ол кісіні осы Қытайда өндірілген Vivo деген телефон істетеді екен.
Оның IP адресін жергілікті өзінің сол келген жеріндегі Қытай полициялары біледі екен. Сол IP адрес арқылы ол кісінің бүкіл құпиялықтарын, үйіндегі сөйлескен сөзін біліп отырған. Телефон осылай қап-қара болып тұрады, бірақ оның камерасы қосулы тұрады, диктофоны қосулы тұрады, сол арқылы сөздерін естіген. Өте таңғаларлық жағдай. Енді оны сол Vivo компаниясы барлық адамдардың IP адресін Қытайдың полицияларына тарқатып бере ма, ол жағын білмедім. Я болмаса сол жеке саудагерлер IP адресін алып қалып, сол Қытай полициясына апарып берді ма, жақсы білмедік. Бірақ Қытай телефондары өте қауіпті екенін дәлелдеді. Бір емес бірнеше жағдайға куә болдым. Сондықтан мейлі Galaxy болсын, мейлі LG болсын, Made in China деген нұсқасын алмау керек. Ол сіздің IP адресті алып қап, сізді бопсалауы мүмкін. Ол кісінің IP адресін алудағы мақсаты ол кісінің бүкіл құпиялықтарын біліп, ол кісіні Қытайға шақырып, саяси концлагерь дейтін лагерьдерге қамау үшін сондай жұмыстар жасаған. Соңғы кезде білесіздер, Қытайда адамзатқа қарсы бір сотты, бір тайпалық дәуірдегі бір гена саясаттар жүріп жатыр. Енді орысшам жақсы емес, айыпқа бұйырмаңыздар. Амалсыз сіздерге түсінікті болу үшін акцентім келгенше орысша сөздер қосып отырмын. Қоспайын десем, оны қазақша айтсам сіздер түсінбейтін шығарсыздар. Ал телефон талдағанда мен бірінші қазақ тілін, екінші қай жерде өндірілгеніне көңіл бөлем. Ал үшінші жағдай болса, мен батарейканың алынып салынуына өте көңіл бөлемін. Өйткені мен көп жұмыс жасаймын, смартфонмен 4-5 сағат отырып қалуы мүмкін. Ол кезде зарядкаға қоятын уақытта болмайды. Маған майы алынып, батарейкасы алынып салынған маңызды. Батарейкасы алынатын телефондар тез зарядтауға болады. Өйткені мұндай бір зарядкайтын құрылғылар бар, батарейканың өзін алып. Соған екі батарейканы кезек-кезек алмастырып зарядтауға болады. Мына жердегі батарейка бітіп қалса, мына дайын тұрған батарейканы сала салам, ашамын, ары қарай жұмыс жасай беремін. Ал төртінші жағдай, маған флеш-карта түсуі керек. Флеш-карта түсудегі себеп, бұнда менде файлдар көп болады, компьютерге қоямын, ноутбукқа қоямын. Сондықтан тез көшіріп алу үшін маған флеш-карта керек. Сіздер ойлауларыңыз мүмкін, Bluetooth-бен, Wi-Fi-мен файлдарды тіке жүткіге болады деп. Бірақ оған көп уақыт кетіп қалады. 5-6 минут, тіпті үлкен файлдарға 1 сағат уақыт кетіп қалуы мүмкін. Менде ондай уақыттар шықпай жатады, сондықтан флеш-карта талдаймын. Енді соңғы өндірілген телефондарда флеш-карта салмайды, одан кейін карта салатын жердерде өте бір қиын жағдайлар туындайды. Өздеріңіз қарап отқандай, кішкене карта түседі, 2 карта түседі. Мына жағында бір карта, мына флеш-картаның астына тағы бір карта түседі. Бұда ең кішкене деңгейде, бірақ тез алынып салынады. Бұл өте маңызды жағдай, бұған өте көңіл бөлу керек, тез алынып салыну керек. Өйткені айфондарда өте бір қиын-қыстау жағдайда, тіпті өлім аузында қалсаңыз, флеш-картаңызды алып басқа телефонға, простой телефонға салуға мүмкіндігіңіз жоқ. Өйткені оған ине соғып отырып алып шығу керек. Енді кешке дейін қалтаңызда ине жүрмейді ғой. Бір күні сондай бір қиын жағдайға душар болсаңыз, айфоныңызды шағып отырып картасын алып шығуға тура келеді. Тіпті картасын ала алмай, оны басқа телефонға сала алмай, ішіндегі байланыс дәптеріңіздегі адамды көре алмай, біреуге звондап өзіңізді өлім аузынан құтқаруға мүмкіндігіңіз жоқ болады. Сондықтан бұл картаға бей-жай қарамаңыздар, картасы оңай алынып салынатын телефон алғандарыңыз дұрыс. Және жұмыс жасайтын адамдарға батарейкасы алынып салынатын телефон алғандарыңыз дұрыс. Ең ескерте кетерім, қытайский телефон алмаңыздар, Huawei, Vivo, Oppo, Lenovo деген телефондар алмаңыздар. Ол таза Қытайдың бренді. Таза Қытайда өндіріледі, оның IP адресі Қытайда қолды болған болуы мүмкін. Телефон алған кезде менікінде айтып кетейін, менікі Вьетнам нұсқа. Вьетнамда өндірілген LG. Мына жерін қарап отырсаңыз, Made in Vietnam дейді. Бұл енді бұны жаза беруде мүмкін, бірақ Вьетнамның смарт техникалары өндіретініне 100% сенемін.
Онда көптеген брендтерде Made in Vietnam деп жүреді, және Вьетнам халқы өте көп мемлекет. Кішігірім мемлекет болғанмен 70 миллион жан саны бар. 70 миллион халықты асырау үшін оларға түрлі техниканы өндіру керек, ғылым саласын қатты дамыту керек. Сондықтан да олар әлемді жаулайтын брендтерді өз елінде өндіре алады деп ойлаймын. Құдай қаласа біздің Қазақстанда да сондай дәрежеге жетсе, Made in Kazakhstan деген телефонды, смартфонды ұстап алсақ, нұр үстіне нұр болар еді. Жалпы қазақ тіліне құрмет етіңіздер, айфоннан да бас тартыңыздар деп айтар едім. Өйткені айфон мемлекеттік тілге құрмет етпейді, қазақтарды менсінбейді, онда қазақ тілі жоқ. Сондықтан да айфонға қаржы салудан, айфонды алудан бас тартсақ болады. Жалпы айфон турасында онымен де бизнесті дамыту үшін, әлеуметтік желілерде жұмыс жасау үшін айфонды істету өте ыңғайсыз, мен үшін алғанда.